Елордада үздік жас отбасы байқауы өтті. Сайыстың іріктеу кезеңіне 70-тен аса отбасы қатысып, шешуші сынға тек 10 жолдама алды. Сөйтіп солардың арасынан 100-ден жүйрік, мыңнан тұлпар шыққандары бағалы сыйлықтарға ие болды. Үздік отбасы сайысының шешуші сынына қатысушылар әртүрлі сала өкілдері. Бірі әскери қызметкері, дәрігер, енді бірі музыкант, кәсіпкер немесе спортшы. Әрқайсы өзіндік өнері әрі қарым қабілетімен ерекше. Сондықтан қазылар алқасы үшін үздіктерді анықтау оңайға соқпады. Бірінші кезең бұл әрбір отбасының өзіндік отбасы туралы эсседен шығарма жазу сайысы болды. Бұл сайысқа 100-ден өтінімдер келді. Оның ішінде 70 өтінім бойынша қаралды. Әрбір отбасының жазған эссесі өз деңгейінде өте жоғары, бірақ ереже, сондықтан 100-ден жүйрік деп танылған отбасын бүгін екінші финалдық кезеңге шығарып отырмыз. Байқаудың жүлде қоры 800 мың теңгені құрады. Үміткерлер үш кезең бойынша сынға түсті. Балалар да ән айтып, би-билеп өнерлерін ортаға салды. Нәтижесінде Жұмағұловтар отбасы үздіктердің үздігі атанды. Бүгінгі шара өте тамаша өтті деп ойлаймын. Ұйымдастырушыларға көп алғысымды білдіргенге, және де Астана қаласының әкімшілігіне. Моменты связаны именно с воспитанием. Отбасы тәрбиесі біздің қоғамда аса маңызды рөл атқарады. Сондықтан солардың арасынан үздігін анықтап, көпшілікке үлгі еткіміз келді. Шара алдағы уақытта да жалғасын табуы қажет деп ойлаймын. Айта кетейік, байқау отбасы бақыт мекені жобасы аясында ұйымдастырылды. Сол арқылы отбасы құндылығының маңыздылығы артып, қоғамдағы рөлі күшейді. Рауан Мыңбаев, Хабар 24.